Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Тау-кен кәсіпорындарының құрылысы пәні бойынша бейне дәріске қош келдіңіздер. Бейне дәрісті жүргізуші Әбілқас Сағындық атындағы Қарағанды техникалық университеті пайдалы қазбалар кен орындарын қазба өндіру кафедрасының өткен 11-ші дәрісте екінші бөлім шахта оқпанын салудың үшінші тақырыпшасын тік оқпандар құрылысының технологиясы, жыныстарды көтеруді, тұрақты тіреуді орнатуды қарастырдық. Бүгінгі 12-ші дәрісте екінші бөлім шахта оқпанын салудың үшінші тақырыпшасы тік оқпандар құрылысының технологиясын, суды төгуді, оқпандардың құрылысына арналған жабдықтардың жиынтығын қарастырамыз. Суды төгуді қарастырайық. Оқпандарды жүргізу кезінде одан судың бөліну өту жылдамдығын күрт төмендетеді. Бұндай жағдайда су ағыны 6-тан 13 метр куб сағатына құрайды, ал өту жылдамдығы 10%-ға 13-тен 20 метр куб сағатын құраған жағдайда 20%-ға және 20-дан 30 метр куб сағатын құраған жағдайда өту жылдамдығы 30%-ға төмендейді. Сумен күрес жұмыстары негізгі үш тәсілдерді құрайды. Суды төгу, яғни суды төгу жолдарымен кен жердегі суды сорып, ал жер бетін шығару. Суды ұстау. Үшінші, оқпанға бөлінетін суды жасанды жолмен қалқандату. Су ағыны 6-дан 8 метр куб сағатына құраған жағдайда су кенжар сорабының көмегімен сорып алынып, жыныс тиелінген қауғаға толтырылады. Су ағындарымен күрес жұмыстарын жүргізу үшін негізінде өнімділігі 15-тен 25 метр куб сағатына дейінгі N1, Байкал 2, Малютка типті қысым сораптық қолданылады. Көп сатылық схема бойынша ВП типті жоғары тегеурінді сораптарды қолдана, терең оқпандарды өту кезінде қолданылады. Суды шығару станциялары әрбір 200-ден 400 метрлі аралыққа орналастырылады. Егерде оқпанның қимасы мүмкіндік туғызса, онда станцияны оқпанда немесе арнайы камерада орналастыруға болады. Суды шығару станцияларымен КСМ 30, 50, 70 типті немесе АЕП 150 типті екі жазық сораптарды орналастырады. Олардың біреу жұмыс, ал екінші суға арналған сыйымдылық немесе суды жинау қызметін атқарушы сораптар болып саналады. Суды төгу схемасы 2-4 суретте көрсетілген. Суды ұстау, яғни су ағынына қарсы бұл күрес тәсілі оқпан қабырғасынан су тіреу бойынша кен жарға ағып төгілген жағдайда қолданылады. Судың оқпан тіреу арқылы бөлінісін тоқтау жұмысы бекітпеленген кестемелеу арқылы жүзеге асырылады. Бірақ та толығымен судың бөлінісін тоқтату мүмкін емес. Сондықтан су ағынының кен жарға жетпей қалған бөлігін бекітпелер арқылы ұстап алуға болады. Арналар швеллерде немесе жазықтық бойынша, ұзындық бойынша кесілген 150 мм құбырлардан жасалынады. Олар оқпан ішкі диаметр бойынша шеңбер тәрізді пішін болып иілінеді. Бұндағы арналардың төменгі бөлігінде патрубтан тұратын тесік жасалынады. Тесікке су өткізгіш шланг қосылады. Су шлангтан баққа бағыт алынады. Бақ су ұстағыш шеңберден төмен орналасу қажет. Аспалы қоңбалы сораптың көмегімен бақтағы су сорып алынып, жер бетіне шығарылады. Айтылған тәсілдің артықшылығы: кен жерде үлкен сапалы сораптан қажет еместігі. Негізгі су ағыны кен жерге дейін жетпейтін болғандықтан ұңғымашылардың еңбек жағдайлары біршама жақсартылады. 2-9 суретте екі сатылы су төкпесінің схемасы келтірілген. А суретінде шығарусыз станциялармен, Б суретінде шығару станциялармен. Бұндағы бірінші кен жары сорап,
екінші ілмелі ыңбалық сорап, үшінші ілмелі сораптың су төкпе жалғамасы, төртінші жазық сорап, бесінші су жинағыш, алтыншы жазық сораптың су төкпе жалғамасы. Бұл суретінде судың жиналған кезінде сораптың көмегімен екінші сатыдағы баққа су төгіліп, жер бетіне сораптың көмегімен шығарылуы мүмкін. Оқпандардың құрылысында арналған жабдықтардың жиынтығы қарастырайық. Ыңбалық үдерістердің механикаландырудың жиынтығы оқпандарды өту кезінде жоғары техника экономикалық көрсеткіштерге жетуге мүмкіндік жасайды. Жиынтықтарда ыңбалық жабдықтар технологиясы қарастырылады. Осының арқасында ыңбалық циклдің негізгі және көмекші үдерістері механикаландырылады. Тереңдік және диаметр бойынша оқпаның әрбір тобына арналған жабдықтардың жиынтықтары таңдап алынады. Минималдық еңбек және материалдық шығындар кезінде олардың нақты жағдайларда пайдаланып, оқпандарды максималды жылдамдықпен өтуді және еңбек өнімділіктерін артыруды қамтамасыз етеді. Диаметрі 5-тен 6,5 метр және 7-тен 8,5 метр орташа тереңдікті оқпандарда, яғни 300-700 метр тереңдікті өту кезінде сәйкес КС2У және 2КС2У типті жиынтықтар қолданылады. КС2У типті жиынтықтардың құрамына мыналар кіреді. БУКС1 типті бұрғылау қондырғысы, КС2У дроп 40 типті бір балмалық грифель тегіш, үштік қалыптама, ыңғымалық сөре, сыйымдылығы 3-тен 5 метр куб БПС типті бадия қолданылады. Оқпанды 100-ден 120 метр айына өту жылдамдығы қарастырылған. 2КС2 типті жиынтықтың құрамына мыналар кіреді. БУКС1 типті 2 бұрғылау қондырғысы, КС2У дроп 40 типті 2 бір балмалық тегіс, сыйымдылығы 5-тен 8 метр куб қалғалар қарастырылған. Оқпанды бекіту үшін 2 бетон жіберуші орнатылады. Үлкен тереңдікті оқпандарда өтуге арналған КС1М 6-2 типті жиынтық параллельді қалқандық технологиялық схема бойынша оқпандар жоғары жылдамдықпен орнауға өтуге арналған. Дәрісте ұсынылған әдебиеттер, Тау-Кен кәсіпорнының құрылысы, екінші жерасты Тау-Кен жұмыстарын дайындау қозбаларын жүргізу технологиясы, оқулықтары, Тау-Кен кәсіпорнының құрылысы пәні бойынша курстық жобаны орындауға арналған әдістемелік нұсқаулар ұсынылған. Бүгінгі 12-ші дәрісте екінші бөлімнің шахта оқпан салудың 3-ші тақырыпшасы оқпандар құрылысының технологиясын, яғни суды төгуді, оқпандар құрылыстарына арналған жабдықтардың жиынтығын қарастырдық. Дәріс аяқталды. Келесі 12-ші дәрісте 3-ші бөлімнің оқпандарды әбділдендіруді қарастырамыз. Назарларыңызға рахмет.